Тек былтырдың өзінде азаматтарымыз 5 триллион теңгеге ипотекалық несие рәсімдеген екен. Енді алдағы жылы тағы да жаңа ипотекалық бағдарлама іске қосылады. Ол қалай аталады? Осы арқылы азаматтарымыз қайтып баспаналы бола алады. Соңғы 6 айдың өзінде баспана құнының құлдырап кеткені рас па? Бүгін ашық алаңда тұрғын үй түйткілі деген мәселені талқылап көрсек. Ассаламу алейкум. Бірден студия қонақтарымен таныстырып өтсем, парламент мәжілісінің депутаты Дәулет Мұқаев, қош келдіңіздер. Қайырлы. Қазақстан құрылысшылар одағының мүшесі, еліміздің еңбек сіңірген құрылысшысы Нұрболат Бекетаев ағамыз, және тұрғын үй сарапшысы Айнұр Сүгірбекова, экономист Бауыржан Сықақов. Және пандемия кезінде өздеріңіз білесіздер, нарыққа зейнетақы ақшасы бөлініп, біраз адамдарымыз баспана алып жырғақ болды. Одан бөлек мына 7-20-25 бағдарламасы белсенді түрде жұмыс істеді. 5 триллион теңгеге несие рәсімделген екен, 70 мыңға жуық азаматымыз баспаналы болды. Қазір бірақ та үйдің бағасы осыдан 3 жылғы мезеге түсті. Түскен екен, қазір құрылысшылар байбалам салып жатыр. Шынымен де нарықтағы жағдай қалай болып жатыр? Осыдан бастасақ. Нарық енді сұраныс пен ұсыныстан тұрады ғой, нарықтық экономика. Әрине, ұсыныс төмен дегеннен кейін, яғни сұраныс төмен дегеннен кейін, ұсыныс нарықта жоғары, және өзіңіз айтқандай, бағада төмендеп жатыр салыстырмалы түрде. Себебі қазіргі таңда құрылыс компаниялары көптеген жеңілдік ұсынуда, сонымен қатар бұрын бола бермейтін 5 жылға дейін, 3 жылға дейін бөліп төлеу деген бар ғой, рассрочка дейтін. Сондай акцияларын жасап жатыр. Жаңа жылға қарай, тәуелсіздік күніне қарай түрлі акцияларын ұсынып жатыр. Ол нені білдіреді? Қазіргі таңда сол қандай да бір бағдарламалардың тұралап тұрғанын білдіреді мысалға. Себебі бізде қандай да бір бағдарлама ашылады, сұраныс артып кетеді. Мынау зейнетақы қорындағы жаңа айтылды ғой мысалға. Ол бағдарлама ашылғанда халықтың тек қана 7% ғана үй алатындай мүмкіндігі болған, анау шек бойынша асқан, иә. Жай ғана сол 7% халық үшін не болды? Үйдің бағалары 1,5-2 есеге дейін өсіп кетті мысалы. Өзіміз білетін Алматы, Астана қалаларында. Сондықтан дәл қазіргі уақытта бағдарлама да жоқ. Түрлі 7-20-25-тің өзінде де елдер ала алмай жатыр. Сәйкесінше үйді де өткізу керек құрылыс компанияларына. Сондықтан бағаны арзандату шаралары жүруде. 7 миллион осы 6 айдың ішінде 7 миллион шаршы метр үй салынған екен бізде. Яғни, бірақ биыл үй алушылардың саны 4,5%-ға өскен. Бір түсініксіз жағдай болып жатқан сияқты нарықта. Бәрібір ұсыныс көп болып тұр ғой сұраныстан. Сол ғой айтқыңыз келіп тұрған. Ұсыныс көп, бірақ сұраныс та бар ғой. 4,5%-ға артқан халықтың үй алуы. Баспаналы. Халықтың өсу деңгейі де бар ғой мысалға. Мысалы, 3 бөлмелі, 3 баласы бар азаматтар, 4 бала болды. Мысалға, олар 1 бөлмеде, 2 бөлмеде тұруы мүмкін. Сәйкесінше ол үйі бар азамат болып, мысалға, статистикада тіркеледі, бірақ ол үстінен қосып, мысалға, ол мемлекеттік бағдарламасыз алып жатқан азаматтарды айтып отыр. Бұл жердегі бұл халыққа да түсіндіру керек. Үй деген кезде енді қолжетімді баспана дегенде де мемлекеттік бағдарламамен алынатын үйлер, яғни мемлекеттің қолдауымен жүретін, одан кейін тікелей банкпен немесе сол құрылыс компанияларымен өз алатын деп те екіге бөліп қарастыру керек, көрерменге де түсінікті болсын. Қалай қарасақ та 4,5%-ға өскен, бірақ тұралап тұр, нарық тұралап тұр. Бауыржан мырза. Иә, нарық тұралап тұр, өйткені оған дәл қазіргі уақыттағы мынау әлеуметтік жағдайда әсер етіп отыр. Жалпы бізде еңбекке жарамды экономикалық белсенді халық деп біз бір 9 миллионнан астам адамды айтатын болсақ, яғни бір 45-50%-ын. Соның ішіндегі жалпы басым бөлігі осы уақытқа дейінгі қымбат үйлерге ұрынып қалып, енді жақшаның ішінде әрине ипотекасы бар, тағы да басқа бар, қымбатқа ұрынып қазіргі уақытта енді олардың қайтара алу мүмкіндігі жоқ. Ал енді қазіргі алып жатқандардың енді қазіргі мына нарыққа шығып үйдің бағасына кезекке тұрып деген сияқты олардың сол бұрынғыдай алдындағыдай мүмкіндіктері жоқ. Бір кездері жалпы үйдің бағасының шарықтап кетуіне қазіргідей 490-ға дейін бар деп отыр. Бүгін ғана бір сондай ақпарат оқыдым. Соның негізгі басым бөлігі бұл біздегі бір мынау үйдің бағасы қымбаттап кетуі. 490 мыңға барды дейсіз ба? Иә, шаршы метр 490 мыңға барды деп мен бүгін ғана сондай ақпарат. Астана бойынша. Астана бойынша. Енді Астана бойынша біз енді Астананы ориентир аламыз көбінесе. Басқа жерде өңірлерде де бар ақпарат. Мынау ең арзан бағамен сатылатын Орал, Тараз сияқты қалалардың өздерінде қазір баспананың бағасы едәуір қымбаттаған. Соның қымбаттап кетуіне шыны керек жаңағындай мына біздегі мынау жаңа Дәулет мырза айтқандағыдай зейнетақыдан қаражатты бөлу арқылы сол халықта бір үлкен ажиотаж қалыптасады. Жалпы халықтың қаражылық сауаттылығын жоқтығы дейміз, немесе бір сол ажиотаждық кезде құрылыс компаниялары да
осы бір сәтті әдемі пайдаланып өздерінің бағаларын көтеріп қояды да нарықта. Бітті одан кейін түсірмейді. Одан кейін адамда таңдау құқығы болмайды. Мүмкіндігі келетіндер сол ипотекаға немесе жаңағындай мемлекеттің бағдарламасына жүгіну арқылы ипотекаға рәсімдейді, ал мүмкіндік келмейтіндер әйтеуір ол жалғалу деген сәт басқаға кете береді. Яғни үйдің бағасын қымбаттап кетуінің әсерін біз нарықтағы жаңағындай мынау жосықсыз делдал жасап отырғандардың немесе сол ажиотаждық сәтті пайдаланып отырғандардың кесірінен деп айтуға болады. Құрылысшылар не деп жатыр? Енді мен бір жағынан айтып отырғандары дұрыс шығар. Ең бірінші мен рұқсат етсеңіз, мынау жақында тәуелсіздік күні келе жатыр. Сондықтан қазақ халқын осы құрылысшылар одағының атынан тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын ең бастысы. Иә, енді айтып жатыр құрылысшылар жаңағы көтеріп жатыр баған деп. Өйткені өздеріңіз білесіздер, бізде 50%-ға дейін мынау жергілікті материалдар шығаратын нелер бар. Жаңағы заводтар бар. Ал енді 50%-ын бұл шетелден аламыз. Бұл тікелей қолдарлардың өсуіне байланысты. Біз өзіміз не өндіреміз? Біз енді құрылыс материалдарын, бірақ мысалы айтайын, біздің Астананың жиегінде кірпіш өндіреді. 5-6 10 шақты завод бар. Бірақ енді бізде 150 деген марка бар, соны шығара алмайды. Біз қазіргі таңда Өзбекстан мен Қырғызстаннан алып отырмыз. Ал Өзбекстан Қырғызстан 150 маркалы кірпіштер шығарып отыр. Біздер қызыл кірпіштер. Енді бізде сапасы жоқ. Арматура. Сапасы келмейді. Сосын енді қарап отырсаңыз, өзінің құнынан мысалы бір кірпіштің бағасы айтайық 110 теңге болатын болса, ал Өзбекстандық одан арзан қалады. Иә, мына жолы мен бәріме келгенде 105-108 теңге болады. Көрдіңіз бе? Иә. Сондықтан да мен айтайын деп отқаным, ол тікелей мысалы құрылысшылар жаңағы өте көп пайда тауып жатыр деген бұл ақпарат өте дұрыс ақпарат емес деп ойлаймын. Қазіргі таңда осы тұрып қалды. Қазіргі таңда біздің құрылысшылардың жаңағы құрылыс материалдарының саудасы тіпті тұралап тұр ғой қазір. Тұралап тұр, тұралап тұр. Мойындауымыз керек. Сондықтан да қазір біз құрылысшылар жаңағы жұмысшының сатып алған кісілердің несін ойынан шығу үшін қазір болашақта мүмкін даже жаңағы неге барады, пайдасыз жұмысқа барады. Пайдасыз тек қана мына үйді тапсырып халықты шулатпай, иә, елдің алдында абыройлы болу үшін қазір көп ойланып жатыр мына құрылыс фирмалары. Иә, енді көбінесе айтып жатыр жаңағы былтыр жақсы программалар болған. Иә, былтыр биылдан бастап көп программалар жабылып жатыр. Енді мына 7-7-7-25-тің өзі мемлекеттің қазынасы деген мемлекеттің бюджеттің бұл енді резина емес қой, созыла береді, созыла береді. Ол қайта-қайта бағдарлама бөле алмайды мысалы. Онда мойындау. Енді халықтың жағдайы онша емес қой. Қазір мысалы 100%-ға өзінің ақшасын әкеліп 100%-ға салып үй алатын азаматтар онда құрылысшылар осы жерде жаңа бөлшек саудаға көшсін онда. Құрылысшылар екінші деңгейлі банктермен келісімге барсын, солай емес пе? Иә, иә. Енді ол біздің төраға Талғат Файзуллаұлы Ерғалиев мырза. Иә, Ерғалиев. Қазір сол жұмыспен айналысып жатыр. Банктермен сөйлесіп жатыр. Жақында ғана отбасы банк. Қазір емес, бұны ертерек бастау керек еді. Ертерек те бастаған. Әбден мемлекеттің мойнына отырып алған біздің құрылыс компаниялары, оны мойындауымыз керек. Жақсы-жақсы тендер алады, монополияландырып алған әбден. Енді тендер алғанда мысалға бағаны қараңыз, сіз қалай айта аласыз? Мысалға шығарыңыздаршы. Былтыр әкім айтты, бейіл міне, кеше ғана әкім міне, соңғы 5 жылда баға бір рет бір есесі өссе жақсы, екі есе өссе жарайды, үндемейсің. 3 есе қымбаттаған. Бұл сіз құрылысшылардың қалтасы қампиып жатыр деп айтпайсыз ба? Айта алмаймын, айта алмаймын. Өйткені мысалы қарап отырыңыз, келесі жылы міне кеше ғана қаланың мына бюджеті қаралды, депутаттар, мәслихаттың депутаттары қаланың 3 жылдық бюджетін қарап бекітті. Сонда әкім айтады, 2-3 жылдың ішінде 83 мектеп салынады Астанада, 60 балабақша салынады. Оны кім салады? Сіздер саласыз. Не құрылысшылар салады? Иә. Енді ол басқа мәселе. Құрылыс компаниялары салады. Жақсы. Құрылыс компаниялары. Енді құрылыс компаниясыз мына әдемі Астанамыз болған жоқ қой. Енді мына тұрғын үй мәселесі келгенде де қолдау болу керек деп ойлаймын банк жақтан. Өйткені халық ала алмайды. Халықтың жағдайы жоқ. Қазір халықтың жағдайы мысалы ипотексіз жаңағы 7-20-25-ті жақсы алған, енді 2%-ға тағы көтеріп отыр жаңа жылдан кейін. 9-20-25 деп отыр. Оның өзі бүкіл халықтың жаңағы несін алу несін көтере алмайды. Оның өзін кез келген адам ала алмайды. Кез келген адам ала алмайды. Талқылаймыз. Ол жетпейді ол ақшалар. Сіздер қалай ойлайсыздар? Баспана бағасы мысалға құрылыс компаниялары тым қымбаттатып отырған жоқ па? Бұл жерде жаңағы сұраныс байланысты қазір қандай да бір бағдарлама шыққан кезде соның бізде өкінішке қарай бір несі жоқ.
нақты талаптары, жүйелері бір немқұрайлы бір талаптар жасап қояды. 20% былай болу керек, бүту керек, сүйту керек. Мен мына 720-25-тегі қызықты айтайын. 720-25-пен алған азаматтарымыз әу баста, иә, не істеді? Әйелі күйеу үй алды, күйеу алғаннан кейін әйелі де үй алды, мысалға 720-25. Кейін барып осы жылы ғана осы 720-25 бағдарламасына шектеу қойды. Екінші рет алмасын алуға болмайды дегенде, мысалы, негізі ол нәрсені әу баста жасау керек еді. Одан бөлек мына зейнетақы қорындағы ақша бар ғой. Сол кезде де аймақтар бойынша немесе қалалар бойынша лимит болғанда, міне, үйдің бағасы 20 миллионнан аспау керек, немесе 20 миллион, 25 миллион деген секілді болған кезде ғана, сонда құрылыс компанияларды біліп отыр ғой, қандай условия, шарттары бар екен. Соған қарай ыңғайланатын еді. А бұл жерде не істеді? Зейнетақы қорындағы ақшаны алу керек, одан кейін ол жерге де не қойып тастады халыққа? Міне, шектен бөлек, міне, осы күні бір қашан сәуір айы еді, міне, сәуірдің біріне дейін бітті. Сонда не істеді? Елдің барлығы ала алмай жүрген адамдар, жарайды жинала берсін деген азаматтар алып қалайық деді де, сөйтті де нарықта ажиотаж тудырды. Міне. Міне осы сондықтан бұл жердегі қандай бағдарлама болмасын, соны бізде өкінішке қарай үкіметтік деңгейде бастан аяқ толық жасалмайды. Бағдарламада мен сізге бірінші айтайын. Мысалы, кешіресіз. Мысалы, пенсия жаңа жылдан кейін көтеріле ме? Көтерілсе? Көтеріледі. Бірден азық-түлік көтеріледі бағасы. Ол дұрыс қой. Одан кейін бензинің көтеріледі. Одан кейін тағы да соляркаға жаңағы дизель көтеріледі. Енді қарап отырыңыз. Енді мынау бізде білгеннен кейін енді құрылыс компаниялары бағаны көтереді. Құрылыс компаниясы емес. Мына материал шығаратындар көтеріледі. Міне, материал шығаратындар. Біз мысалы кірпіштің бағасы 110 болса, ол есепте 115-ке жібереді. А сондықтан енді оны сатып алғаннан кейін оның жаңағы өзіндік үйдің құны көтеріледі ғой. Амалсыз, амалсыз. Алатта құрылыс компаниясы виноват, құрылыс компаниясы виноват. Анау шикізаттан бастау керек. Ең басы шикізат, антимонопольный комитет деген бар ғой жаңағы, регулируйте ценаларын. Бақылайтын. Иә, иә. Солардан бастау керек. Анау товар шығаратындар. Егер ертең товар арзан болатын болса, ол да кішкентай привилегия алып шығарады ғой, пайдасы кішкентай болады ғой. Құрылыстар, олар жаңағы немес қой, аспырақан, көп пайда тапқысы келіп жатқан жоқ. Сондықтан анау шығарып жатқан шикізаттан байланысты. Шикізаттың бағасы көтерілмесе, онда тұрғын үйдің бағасы көтерілмейді. Өзі ретретімен шикізаттың бағасы көтеріп жібереді. Мысалы, доллар көтерілді ме, Россиядағылардың бәрі мысалы арматура, плитка алады, лифт деген бізде шығармайды. Бізде шығарылмайтын табарларды Россиядан, шетелден аламыз ғой. Ол долларға байланысты. Доллар көтерілді ме, оның бағасы көтеріледі. Сен алып келемін дегенше, оның бағасы алтындай болады. Сондықтан амал жоқ, есептеп отырады да, квадратты шаршы метріне амал жоқ. Құрылысшылар да бар, мысалға бір айлықтыға жұмыс жасамаймыз, өсу керек, осымен міне айлық өсірмейді деген секілді, ол да енді айналып келгенде әсерін тигізеді. Құрмет, ер азаматтар, Айнұр ханым. Иә, сен жүрмесеңіздер. Қазір сіз сұрақ қойдыңыз ғой, неге жаңағы пайыз өсті деп, біз күнделікті осы бұл кісілер енді статистикаға қарап айтсам, мен тірідей күніге жұмыс істеп жүрген адаммын, күнделікті сұранысты білемін. Адамдар жаңа ипотека рәсімдеп, сіз айттыңыз ғой, құрылысшылар жайлы да, құрылысшылар жайлы. Иә, бұл кісілердің ұсыныстары туралы көп адам біле бермейді. Қазір өзіңнің кірісіңді дәлелдемей ақ 30% төлеп алуға болатын программалар бар. Ондай жеңілдік бар. 30-40%. 30-40% ол өте қолайлы. Бірақ несенің проценті сұмдық қой. Жоқ, 14.5%. 14.5%. Банктан береді. Сондықтан оны айтуға болмайды, құрылысшылар жұмыс істемейді деп. Олар барынша жеңілдіктер жасап отыр, мен сөзін сөйлемеймін, бірақ қазір сіз айтқандай нарық тоқтап тұр ғой. Бағдарлама жоқ, құрылысшы енді өзінің жаңағы беріп тұрған тауарын өткізу үшін ол компромисқа келіп отыр. Ол банкпен кәдімгідей келісім шартқа тұрады, 14.5%. Енді 20%-дан гөрі 14.5% неғұрлым халыққа құлағына да естіген кезде өте жағымды. Сонымен қазір көп кісілерді мен рәсімдеп отырмын өз басым. Содан кейін екінші деңгейлі 4-5 банк солай жұмыс істеп жатыр құрылыс компанияларымен. Иә, екінші деңгейлі банктер, одан кейін жаңа сіз айттыңыз ғой, мына жалдамалы пәтер бағасы қатты күрт өсіп кетті халыққа. Жаныңа сиын, бір бөлменің өзі 180 мың теңге айына. А біздің, білесіз, студенттердің айлығы қандай, жалақы қарапайым. Бір бөлмеде 5 адам семьясымен тұрып жатқан кісілер бар, иә, өйткені үнемдегісі келеді. Қазір мен баспана алып беріп жатырмын жас қыздарға, мысалға оларда 2-3 айтады ғой, құрбыларымен тұрып сөйтіп төлеп жатыр, бірақ ипотеканы ата анасы алып беріп жатыр. Ол жерде де жаңағыдай жағдай болып тұр да, өзінің кірісін мақұлдамайды, өйткені бәрінің айлығы
отбасы мен алуға ешкімдікке жетпейді. Отбасы кемінде айлық 500-ден асу керек. 18 миллион үйін алу үшін. Ол мысалға әр біздің қазақстандықтардың статистикасы. Айнұр ханым, жақсы мәселе көтердіңіз. Мысалға жаңа мемлекеттік бағдарламаларды алайықшы, отбасы банкпен мысалы 20-25 деп алайық. Қазір мына екінші деңгейлі банктер 14,5% бен мысалға жылдық үстеме. Солай ғой, иә? Иә, 14,5% бен. 25-ке дейін барады. Жоқ, мысалға 30-40% құйсаңыз 14,5%-дан береді. 30% деп, ол рас қой. Неге осындай біздің екінші деңгей, біз мысалы отбасы банк енді негізгі бағыттаушы баспана болу. Неге пайыздық үстемес көп? Жалпы мына отбасыда бар, мақсат ипотекасы бар, 30% банк ол былайша айтқан кезде негізгі мақсаты ол үйдің кезегінде тұрған азаматтар бар ғой, жаңа мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру. Одан кейін сол 50-50 немесе сол 30% алғанда мысалы әскери баспанамен, иә, ол жерде ол проценті одан да төмен болады мысалға. Негізгі мақсаты халықтың әлеуметтік осал топтарына қарай негізделу. Отбасы банктің түпкі мақсаты жаңадан да кестеде көрсетіп жатыр. Сонда да көп емес па проценті? Бақытты отбасы. Бұл жерде процент көп деп айта алмаймын мен. Бақытты отбасыда 2 мысалға, иә, шаңырақ бағдарламаларында 5 деп міне көрсетіліп тұр ғой кестеде, қарасаңдар. Елорда, Алматы жастар. Бұл жерде процент өте жақсы, себебі инфляцияны қараңыздар. Сосын базалық мөлшерлеменің өзі қазір бізде 15% деңгейімен салыстырған кезде бұл әлдеқайда тиімдірек. Бірақ бұл жердегі мәселе қандай? Лимит қойып тастайды ғой. Мысалға мына Елорда жастар, Алматы жастарында 1000 ғана пәтер. Мынандай 2 миллион аудиториясы бар қалаға, Алматы үшін 1000 жасқа ол талас тартыс басталады. Сол талас тартыстан кейін ішінде тағы да не кетеді? Жемқорлық фактілері кетеді. Тура сол 7-20-25-те де солай. Мысалға банктен ана кейде өзіме хабарласады адамдар, өзімнің таныстарым. Дәулет, сен депутат болдың ғой, ана банкте танысым бар шығар, беретінің береміз ғой дейтіндер де адамдар кездесті мысалы. Бұл деген сұмдық қой, бұл нонсенс. Сондықтан да олай болмайды. Бірақ міне, егер де сондай лимит қоймай, барлығына қол жетімді дейді ғой, дәл лимиті болмайтын бағдарлама болса, бізде жақсы. Мен мысалға Американың да болмаса да басқа елдердің нелерін зерттеген кезде, дәл қазір мен Американы айтатын болсақ, 7-7.5%-пен беріледі оларда да ипотека. Бірақ ол жерде халықты бөлмейді. Сен жасың мынандай, студент болмаса военныйсың, әйелсің, еркексің демейді. Оларда сенің сол бұрынғы ипотекалық жаңа кредиттік тарихына қарайды да, соған сәйкес сізге де маған да бәріне бере береді. А бізде ондай жоқ. Бізде жік-жігіне бөліп тастаған, сосын әр бағдарламаға бір лимит қойып тастаған, өкінішке қарай. Мынандай оқиғамен кезіктік айта салайын, өйткені пайдалы болар. Өйткені мысалы мен өзім көп балалы анамын да. Көпбалалы анаға екінші деңгейлі банктер сразу отказ береді да, мысалға ипотека рәсімдеген. Өйткені сізде социальный жаңағы выплатаңыз бар, тек қана халық банк бере алады. Сонда сіз 4 балаңыз бола тұра мысалға үнемдеп ақшаңызды, айлығыңызды көтеріп алғыңыз келіп, барған кезде сізге сол именно социальный выплата үшін сізге отказ береді. Ол да мысалға өте дұрыс емес мысалға. Бұл жерде анандай ғой, мысалға сіздің балаңыз көбейген сайын сіздің де отбасылық шығыныңыз артады. Мысалға бір бала балабақшаға апарасың, киімін аласың деген сияқты, иә. Ал енді 4 бала болатын болса, ол шығын 4 есе көбейеді. Соның барлығын айлық есептік көрсеткішпен алып тастаған кезде отбасыда шынымен де жаңағы айтқандай табыс көзін растап алатын болса, онда шынымен 500 мың 600 мың ресми табыс болу керек. Ал десе де табыс көзін растамайтын, мысалға әрине ол 50% жинаса, табыс көзін растамай отбасы банк береді, ана бағалау көрсеткіші оның өзі 3 жылдан артық жинайды. Қосып кетерім бар. Қараңыз, енді сіз жаңа айтып отырсыз ғой, неге деңгей өсіп жатыр, өйткені халық түсінді, ешкімнен көмек келмейді, жаңағы ешқандай бағдарлама ашылмайды. Менің төлеп отырғаным айына 200 мың, ең кемінде келген кісілердің ең кемінде айтатыны менің үйге төлеп отырғаным 150 мың деп. 150 мыңға хотя бы бір бөлме үй алып алайыншы дейді да, сол үшін нарық қазірдің несі сұраныс көбейгені сол ғана. Бұл жерде түсініп отырсыз ғой, 150 мың мен біреудің үйіне төлегенімше өзімнің ипотекам төлегенім артық деп көбісі өзі сынды, былай айтқанда үмітін үзді. Пәтер жалдаудың ықпалы әсер етіп жатыр ғой баспана нарығына, иә. Біз енді бағана айттық қой, баспана бағасы құлдырап жатыр деп. Сіздердің сөздеріңізге қарасақ, керісінше қымбаттап жатқан сияқты. Не болып кетті өзі? Мына арада, иә, баспананың бағасын байқасаңыздар, мына соңғы уақыттарда негізгі мынау былтырғы осы уақытпен қараған кезде неғұрлым төмендеп жатыр. Бұл төмендейді деп, бір 8-9% дейін арзандау қарқыны бар деген ақпарат бар.
Бұған әсер етіп отырған емес, факт керек, Бауыржан мырза, сіз экономист. Мен айтайын, мен мысалға айтайын да, мен өзім құрылыс компанияларын осы уақытқа дейін айтып жүрдім, мен мысалға Астана қаласында да депутат болмай тұрып бір құрылыс компаниясы мен мысалға бренд амбассадорлыққа да шақырған еді, оны өзімнің оқырман таныстарым біледі, енді атын айтпасам да қазір тікелей эфирде. Сол құрылыс компаниясы мысалға тәуелсіздік күніне орай 16% кәдімгі жеңілдік жасады. Дайын тұрған үйдің кілтімен мысалға шаршы метрін 281 000 беріп жатыр. Дайын, міне, төлейсіз, бітті. Ол 281 000 осы уақытқа дейін комфорт санаты үшін түспеген. Патологы 3 метр мысалға, 2-7 метрлік үйлерді солай беріп жатыр. Неге? Өйткен үйді салып қойды, шамамен бір 50-60 пәтер әлі өтпей тұр. Бірақ құрылыс компаниясын өту керек. Олардың да банктен алған қарызы бар, қайтару керек. Сондықтан көрдіңіз бе, бұл әлі болмаған, ол құрылыс компаниясы кемінде 320-330 000 сататын ол үйлердің бағасы. Айттым ғой, көбісі компаниялардың бәрі көбісі жаңа үйлерді сатып, үйлерді салып жатқан үйлерді бітіру үшін сондай дәрежеге барып жатыр. Жаңағы пайдасын таппаса да амал жоқ түріп, жаңағы халыққа жаңағы үйлерін беруге тырысып жатыр қазір. Сондықтан түсіріп жатыр. Анау компаниялар үлкен пайда тауып жатыр деген. Аға, иә, оңыңыз дұрыс айтып отқаныңыз. Бірақ қараңыз. Бірақ та үзілістен кейін айтайық, иә, бізде үзілістің уақыты келгеннен кейін қымбатты көрермен, қандай жаңа бағдарлама әзірленіп жатыр, жаңа жоба осы жайында біз үзілістен кейін толықтырып айтып береміз. Мәселелерін талқылап жатырмыз қымбатты көрермен, сұраныс пен ұсыныс. Екі түрлі болып тұр қазіргі жағдайда. Баға құлдырап бара жатыр, 10%-ға азайды деп айттық. Және әрі қарай жалғастырсақ, қымбат спикерлер, көрермен өздеріңізде хабарымызға қатыса аласыздар. Төменде көрсетілген телефон нөміріне қоңырау шалыңыздар, WhatsApp желімізге хабарлама жіберсеңіздер әбден болады. Айнұр ханым, бірақ дедік те, әттеген ай деп үзілістің уақытына кеттік. Қазіргі бірінші деңгейлі үй сапасы бойынша айтқым келді. Сіз шырылдап жатсыз ғой, үй сапасы не деп. Ол жерде тағы екінші мәселе бар ғой, білесіз ғой. Бізде жаңағы тексеріс барысында стандарттарға сай келмесе, ол кісілердің жаңағы жемқорлық қысқасы. Иә, соның үйді беру уақыты кешігіп көбіне. Одан кейін сапасы, білесіз ғой, неден кейін бізде не болды ғой бізде. Ковид болды, сол жылдардан кейін үйдің сапасы да қатты күрт түсіп кетті ғой. Қазір міне біз мен екінші деңгейлі де, бірінші деңгейлі де үйлерді сатамын мысалға. Бізде 2018-2020-ға дейінгі үйлердің сапасы өте жоғары, өзіне жауапты. Жаңағы шума изоляция дейміз. Сіз қалай айтасыз? Соған бәрі сапасына өзіне кетті. 2016 жыл ғой деймін, қателеспесем, алға бас ықшам аудандағы үйлердің қисайып қалды ғой. Тағы да мынандай ғой, ерхан, техникалық бақылауды кімдер жүргізеді? Үйді былай бөлу керек те, мысалға ол алға бас жаңағы әлеуметтік осал топ деп бөліп тастайды да, бізде жаңағы айтқан халықты жік-жігіне бөліп тастап. Сөйтіп ол эконом кластың үйлері, үйлердің өзі бөлінеді ғой, эконом класс, комфорт дейді, бизнес элит деген сияқты. Әр санаттың өзіндік жаңағындай бағалары бар. Және де эконом кластың осындай неде мемлекеттің бекіткен бағасы бар. Шаршы метр 180-140 000 аспасын дейді. Енді соған келген кезде не істейді құрылыс компаниялары? Дәулет мырза, дәл осы Астанада енді компанияның атын айтпай ақ қояйық, осы жаңа ғана бізге жазып жатыр. Мысалға үлкен бизнес кластағы үйлердің қабырғасы қақырып, терезелері шытынап жатыр мына суыққа шыдамай. Бизнес кластағы үйлердің биыл ғана пайдалануға берілген. Техникалық бақылау, авторлық бақылау дұрыс жүргізбей осы уақытқа дейін жауапқа тартылғандар болды ма бізде? Мәселе былай ғой, ереке. Көпке топырақ шашып алу керек та. Мысалы мына бес саусақ бірдей емес дейді. Бес саусақ бірдей емес, сондықтан ол құрылыс фирмаларда бәрі бірдей емес. Оның ішінде жаңағы сапасы салатын бар. Енді құрылыс фирмасы ол жаңағы подрядчиктерді жалдайды. Енді оның жаңағы шынында да оның сапасын тексеріп отыру керек. Кейбір фирмалар бар, олар сапасын онша тексермейді. Соған байланысты жаңағы сенім артқан адамдары солар сапасы салады. Ондай бар. Мысалы барлық, мына Астананы қараңызшы, қанша үй салып тастады ғой, бәрі құрылыстар ғой салған. Соның ішінде сапасы да болады. Кез келген нәрсенің сапасы екі жағы болады, бір жағы сапалы, бір жағы сапасыз. Бірақ енді мен айтар едім, сіз әйтеуір құрылыс компанияларына шаң жұқтырмайды екенсіз. 80-90 сапасы да бар, сапасы да бар. 80-90% біз бір екі үйді көреміз де, барлық құрылысшыларға жабамыз да. Ал 80-90% жақсы салып жатыр ғой. Жақсы салып жатқанда айтпаймыз, біз тек жаманды көреміз де. Мына кісі айтып отыр да, жаңағы пәленше деген жк. Енді
100 үй салса, ішінде 1-2 үй болады, сапалы, ол сапасы да, ол енді құрылыс фирмасының жаңағы жауапкершілігіне байланысты болады. Бұл жерде салдармен күреспеуіміз керек қой. Себеппен бірінші кезекте сол қабылдап алған адамдардан бастауымыз керек. Ол жариялы түрде жаңа жазалану керек. Және де егер де ол жауапқа тартылу керек. Жауапқа тартылу керек. Сонда басқа фирмаларда жауапкершілігі қарайды да, 1-2 мысалы нетсе, жауапкершілікке тартса, онда басқалар да ойлана бастайды. Ол тек қана мынау әкімшілік жауапкершілік емес. Бұл бір жерде жаңағыдай материалды жауапкершілікке тартылу керек. Мысалы, адамдар егер де сол жерде суықта, қыста тонып, бірақ солардың сатып алған бағаларына сәйкес келмейтін болса, құрылыс компаниясы сол сатып алған үйдің бағасын қайтарып беретін дәрежеге дейін сондай бір ережелер болу керек сияқты, деді мырза. Негізінен, өйткені ең соңғы жапа шегетін қарапайым халық. Ал енді біз тұрғын. Енді мысалға жаңа айтып отырмыз, мына үйдің бағасы қазіргі уақытта төмендеп жатқандығының бір екі факторын айтайын. Қандай әсер етіп отыр? Енді міне, біз 7-20-25 деген бағдарлама болды. Оның алдында әртүрлі жаңағындай мемлекеттен қаржы бөлу арқылы, жаңағындай ақшалар бөліну арқылы біз бағаны көтеріп алдық қой. Енді қазір нарықтың өзі анықтап отыр. Нарықтың өзіне беруіміз керек құрылыс нарығын. Мысалға 9-20-25 деген бағдарламада ол 100% ешкімнің де жаңағындай тұрғын үй мәселесін шешіп бермейді. Бізде 560 мың адам ресми түрде тұрғын үйге тіркеліп тұр. 620 мың. 600 мың. Сол. Соның тек қана 1%-ына ғана жетеді екен осы бағдарламаның қаражаты. Ал ол айналып келген кезде қаншама тағы да бағаның өсіп кетуіне әкеледі. Сол үшін біз бұл жерде еркін нарыққа беруіміз керек. Мына бағдарламалар болу керек. Арнайы жаңағындай көпбалалы отбасыға тағы да басқа деген сияқты. Ал негізгі басым бөлігі алатынды оны екінші деңгейлі банктердің нарығы анықтау керек. Енді бізде қазір орташа есеппен 20-22% ғой. Бізде мысалы қайта қаржыландыру ставкасы 16-75% иә, мысалға бұл жылына 4 рет өсті биыл. Соны біз бірінші кезекте біз инфляциямен күресуіміз керек. Инфляциямен күресу қазір жақсы жүріп жатыр. Жалпы енді мынау 2 жылдан кейін біз 10%-ға төмендету деген меже тұр алдымызда. Егер де қайта қаржыландыру ставкасын төмендетуге мүмкіндік беретін болса, ол үкіметтің жұмысы болу керек. Онда жаңағы екінші деңгейлі банктер ұсынып отырған ипотекалық ставкалар бар ғой. 22-23. Ол міндетті түрде жаңағындай қайта қаржыландыру ставкасы 10%-ға дейін түсетін болса, біз оны жаңағындай 13-14%-ге дейін төмендетуге болады. Яғни осы біз ипотеканың бағасын төмендетеміз. Екіншіден тұрғын үйге нарыққа сатылып жатқан үйдің бағалары да автоматты түрде түседі. Өйткені қазіргі мынау мемлекет тарапынан бір қандай да бір жеңілдетілген бағдарламалар тоқтап еді, баға өзін өзі түсті. Яғни нарық анықтайды. Біз осы нарыққа бөгет жасауымыз керек. Жасамауымыз керек. Жасамауымыз керек. Ол міндетті түрде нарықтың өзі реттеу керек. Екіншіден жаңа ағамыз айтып отыр. Неге біз құрылыс материалдарын мысалға бізде мысалға 10 егер де шикізат болатын болса, құрылыс үйдің өзіндік бағасы әсер ететін. Соның ішіндегі мынау цементті 100% өзімізде қамтамасыз етеді екенбіз. Ал жаңағы мынау жаңа сіз айттыңыз ғой, темір анау. Арматура. Арматура соның 60% Қазақстанда шығады екен. Оны екі іргелі компания шығарады екен. Акселерометр темір тауысаға. Соларды... Бауыржан Мырза, ол мәселе ол сыртқы құрылысында емес. Ең қымбат көп ақша ішкі құрылысқа кетіп жатыр ғой, мысалға. Ішкі материалдарға сол емес пе? Қымбат ол оның басым бөлігі... Өзінің әсер ететін қаражатын азайтудың жолдарын айтып отыр. Мысалы, жақсы материалдар бізге өзімізге сатқаннан шетелге сатқан жақсы көреді. Шетелге екінші, үшінші бағасын сатады. Не арқылы, биржа арқылы. Сондықтан бізге өзімізге жетпей жатқан сол. Мысалы арматура дегенде біз темірден ала алмаймыз. Доллармен сатылады, пайда доллармен келеді. Ал бізде теңгемен сатылғандықтан құбылмалы. Құбылмалы. Біздегі астығымызда, біздегі шикізаттың барлығында неге шетелге сатылуға болмайды? Өйткені бір саусақпен санарлық қана мүдделі топтардың ғана ол қалтасына кетіп жатыр. Ал ол ішкі нарықтың сұранысын қамтамасыз етуге жаңағы темірдің бәрі арматурадан бастап барлығы жаңағы өзіміздің отандық нарыққа сапалы шығарылатын болса, оған мен мысалға айта алмаймын. Жаңа ағамыз дұрыс айтып отыр. Бізде мысалға сол өзімізде шықпағандықтан немесе өзіміздегі сапаның болмағандықтан біз өзбектерге барып жалынып жүрміз дейді. Жаңағы кірпіштерге тағы да басқа. Сонда неге деген сұрақтың әр жағында біздегі технология сәйкес келмейді дейді. Ал технология деген сол қосымша инвестиция. Сонда біздегі іргелі компаниялар инвестиция салуға құлықсыз. Өйткені олар табысты сыртқа, экспортқа шығару арқылы тауып отыр да, сол жерде біз осы жерде ұлттық мүдде деген дүниені, яғни ол кәсіпорындан болмасын, ол мемлекет тарапынан болмасын, бірінші кезекте отандық тауар өндірушілерді қолдауымыз керек. И ол өзіміздің отанға қызмет етуі. Сапалы болмаса, ол қолдаудың қандай қажеті бар? Мысалы, Өзбекстаннан ең қызығы, өзіңіз сияқты бір ақсақал өзінің үйінде мысалға кірпіш шығарып сатып отыр. Солай емес пе? Жоқ. Ол үйінде емес, үлкен завод салған. Мысалға. Завод. Ол үкімет қолдауын алды ма? Әлде өзі бай бір мемлекет? Бізде байлар жетеді ғой. Бізде байлар бір завод салмайды ғой. Өткенде жаңа президентімізді апарып жаңа унитазды көрсетіп жатыр ғой жаңа. Инвестицияның барлығын сол сыртқа кетіп жатыр дейді. Банна жаңалықты көрсетіп жатыр. Құрылыс саласындағы жемқорлық мәселесін де айтып өту керек қой. Айтыңыздар. Жоқ емес. Мысалға айналып келген кезде не жергілікті атқарушы органдар, жердің иесі де сол жер, ертең күні сол салынып жатқан үйге
суды да беретін, одан кейін мынау тепла жылуды да беретін, е? Газ болса газды да беретін, соның бәрін рұқсатында алу үшін де ар жағы не болады? Сол жемқорлықтың фактілері өте көп. Оны ертең күні қол қоймай ма, құрылыс та тоқтап қалып жатады мысалға. Ерек айтып отыр. Нан дейді, нан дейді, нан қымбаттап отыр дейді, е? Ал енді біз бидай нетеміз, өсіреміз. Оны ала дегенде бидайдың жаңағы ұн қыламыз ғой. Онды Өзбекстанға апарып, Өзбекстанға сатайды екенбіз де, Өзбекстандағынан бізден арзан дейді. Көрдіңіз бе? Мысал қалғанда, мысал қалғанда. Экспортқа шығарып отыр, біздің ұнды. Біз өзіміз шығарып отырмыз, өзіміз өңдеп отырмыз. Бізден нан қымбат, ал енді Өзбекстанға ұн сатып отырмыз, оның істеген наны бізден арзан. Ал парадокс, көрдіңіз бе? Сондықтан біз үкімет болып, бидайды сол жаққа экспорттаймыз. Жалпы деп отқан ғой, мысал қалып отқан. Сондықтан біздің президентіміз министрліктен келу керек, келмейді олар. Жаңа Қазақстан деп отырмыз, жаңа Қазақстан деп отырмыз. Бұл президенттен бастап, провинциядан, үкіметтен бастап, мына депутаттардан бастап үлкен ойланатын мәселе бұлар. Жалпы халықтың жағдайы жайында, халықтың жағдайын көтеру жайында. Өткен мен ойлаймын өзімше, халық қазір біздің жаңа Тоқаев мырзаға үлкен үмітпен қарап отыр. Бір жақсылық болады, мынау жаңа Қазақстанымыз болып жатыр, бір жеңілдіктер болады ғой деп. Мысалы мен айтайын, жаңа жылдан бастап жаңа туған балаларға ақша төлеп 18 жасқа дейін жаңағы накопитель болады деп отыр. Ал ол 18-ден кейін ол ақша құны қандай болады? Сіз басқа тақырыпқа кетіп қалдыңыз. Жоқ, негізі деп отырмын. WhatsApp-қа келген хабарламамыз бар екен. Құрылысшыларға шағын жуытпайды, оның оп-оңай басқа тақырыпқа ауысып кете салады екен. Қалай? Бұны Нұрболат мырза манипуляция деп айтады. Жаңа айтып отырсыздар, отбасы мен қарапайым халық үй алуға жағдай жасайтын банк деп. Мен Семей қаласының тұрамын, декретте отырған анам, үш баламыз бар, жолдасым төтенше жағдай қызметкері. Кезекке 2019 жылы тұрдық, конкурсқа өтпей қаламыз, үйдің бағасы өсіп жатыр. Жұмыстан берілген екі бөлмелі жатақханада тұрамыз. Отбасы банктен неге 50-50 деген үй көп, неге бәрі 10-20 бере бермейді, халыққа ақша жоқ. Семейде жалақы аз, 50-50 жинау үшін кем дегенде 15 миллион ақшаң болу керек дейді. Жақсы сұрақ екен. Дәулет мырза, осы тақырыпты қозғасаңыз деп маған жазған ғой, енді айналып келгенде өзі үйді де мынау бұқаралық ақпарат құралдарында да парламентте де айтып жатырмыз ғой. Шынымен де халықтың тапқан табысы мен сенің жинайтын үйінің бағасы мүлдем сәйкес келмейді бізде. Айналып келгенде бізде қазіргі міне соңғы статистика кедейлік деңгейі өсіп кетті. 2011 жылдың деңгейіне түсіп кеттік. Бұл дегенімізде мынау бұрын халық өзінің айлығынан бір 10 мың теңге, 20 мың, 50 мың теңге депозитіне салып жинау мүмкіндігі болатын болса, биылғы жылы мүлдем ондай қиындап кетті. Себебі бағанағы айтқан инфляцияның деңгейі бар. Өткен жылдың инфляциясы ол бәрібір де бір жыл, екі жыл әсерін тигізеді. Өткен жыл инфляция 21-ге жетіп, қазіргі таңда міне 10-ға түсіп жатыр. Үкіметтің берген жаңағы бізге берген уәдесінде ол 6-8-ге дейін түседі деген. Біз барлық нәрсе инфляция түсетін болса ғана базалық мөлшерлеме де түседі. Базалық мөлшерлеме түсе ме? Мынау екінші деңгейлі банктердің ипотекасы да халыққа беретін проценті де түседі. Көрдіңіз бе? Бұл жерде бір ғана бір факты ғана әсер етпейді мысалға. Одан кейін тағы да бір мәселе бар. Мысалға Семейдегі үйлер не үшін қымбаттап кетті дейтін болсақ, Абай облыс орталығы болды, иә? Абай облыс орталығы болды. Халықтың өзінен де бар бір жағынан. Ойбай, біз облыс орталығы болдық дейді де, сол күні президент айтқан күннен бастап, екінші күннен бастап 12 мың тұрған үйді алғанда 20 миллион қылдырып қоя салған. Одан кейін не істейді? Мен мысалы үйімді сатып отырмын, Бәукен мырза да үйін сатады. Ол да крышаға мысалы объявление қояды, сосын мен қараймын, ойбай, мына бауыржан жаңағы ескі үйін 15-ке қойыпты ғой, оның қасында менің үйім жақсы ғой деймін де, мен 16 қылдырам. Міне сөйтіп бұл кісі айтады да, міне сөйтіп сөйтіп көтерді. Тура сол сияқты Қонаев не болды? Қонаев та көтерілді, Жезқазған көтерілді, барлығы көтерілді. Ескі құсқы үйлердің өзі 50%. Ал енді үйдің бағасы өсіп кеткенімен сол күні ойбай халық жаңағы Семей, Абай облысының орталығы Семей болды екен деп халықтың табысы өсіп кеткен жоқ қой. Халықтың табысы 500 мың болып кеткен жоқ. Бәрі сол деңгейде қалды. Сондықтан да өзімізден де бар кейбір нәрселер. Дұрыс айтасыз. Мына жерде жаңа төтенше жағдай деп отырсыз ғой. Төтенше жағдай және де жұлдызды мәселесін біз көтеріп жатырмыз, бірақ үкімет оған әлі де қауқарсыз болып тұр. Жаңа көрерменге айтып өткім келеді, енді өзім жерлесім. Одан кейін жаңа бізде полицейскийлер дейміз, военный айлықтары мысалға тек қана жыл выплата мен, а төтенше ненің қызметкерлер мысалға оларға жыл выплата деген берілмейді. Айлық таза 200-ге қарап отыр, сол үшін ол кісілерге үй алу мүмкін емес. Ал қазір біз күніге жасап жатқан 200 мың теңге ала ма? 200 мың теңге. Үш баласы бар. Осы Астанада бір күн, екі күн істейді, екі күн демалады. Айлықтар 200 мың теңге түкке жетпейді. Жетпейді? Жетпейді. Одан кейін жаңағы мәселені айтып өткім келеді да,
жана соңгу сурак кандай эле сиз жана айттыңыз го сол. Үйдүн баасы өсүп кеткенге байланыштуу. Иә, баасынын өсүү жөнүндө мисалга жана крыша дейбиз го, крышантта кадимгидей неге уже тартипке алат убакыт келди, аны бирөө. Аларда монополист болгон. Монополист. Одан кийин эксперт ба жанагы бааны кадимгидей кадагалайтын бир орган болуу керек. Аны ал бирөөгө тийимдүү чыгар. Тиімді болып жатқан адам содан жақсы пайда көрген алғыс нарықта қара деген қарыс болып тұр. Оны өз жерде үйдің егесі мысалға олар тексерісін өткіземіз ғой. Біз үйді мысалға жарнама алдында біз саламыз сол жерде кәдімгідей тексеріске енгізу керек. Бұл нарықтық бағама нарықтық емес па? Егер жоғары болса оны нарыққа мүлдем шығармауға запрет қоятындай. Өткені мысалға қиын болады. Мысалға бұны не үшін айтайын? Мысалға айтайын. Болмаса да қақпа бір. Мысалға мынандай да үйлер бар да. Екеулеріңіздің үйіңіз бар делік. Е, шаршы метрі барлығы бірдей, бір районда тіпті бір жерде тұрсыздар. Бірақ бұл кісіні жиһаздары қымбат қалынуы мүмкін. Мысалы, ол сол техникасы қымбат болуы, брендовый болуы мүмкін. А сіздікі самопал немесе сол OLX-тан алып, жаңағы біреудің ескі құсқысымен қойып, оны үйтіп айта алмайсыз ғой мысалға. Сондықтан оны да ескеру керек деген ғой мысалға. Қауіпті. Тәуекелдері бар дейсіз. Бір кетеміз. Әрі қарай жалғастырсақ, міне Әлихан Асқанұлы келесі жылы 9-20-25 бағдарламасы іске қосылатынын айтқан еді. Біз бағанадан бері бағаны тоқтаттық, енді азайып жатыр, арзандап жатыр, құрылыс нарығында мінекей тоқырау деп айтып жатырмыз. Жаңа бағдарлама несие мөлшерлемесі 9%, бастапқы жарна 20%, қарыз беру мерзімі 25%. Жарайды, бірінші сұрақ мынадай. 25 жыл жаңа бағдарлама іске қосса, біз айтып отырған бағанағы бағаның азаюы керісінше тағы да шарықтатуға жол ашып алып жүрмейміз бе? Жалпы осы шарықтау дегеннің өзінің белгілі бір қалай айтсақ бір тоқтайтын жері бар ма бағаны шарықтау? Тоқтайтын жері бар. Ол тек қана нарықтың өзіне жаңағы тізгінді берген кезде ғана. Ал егер де мынада мемлекеттік бағдарлама деп бұл тағы да жаңағындай барлық жерде насихатталады. Барлық мынау отбасы бағдарлама тағы да ажиотаж басталады. Бірақ та берілетін халық бұны түсіну керек. Яғни біз өзіміздің қолымызда да көп нәрсе тұр. Яғни халық жаңағындай мына жаңағы Дәулет мырза өте дұрыс айтып отыр. Үйдің сатып отырғанда жаңағындай қазір осында күтіп отырғандар как бағдарлама ресми түрде іске қосылады. Халық жаңа банкке бара бастаған уақытта міндетті түрде мен қазіргі 25 миллионға сатайын деп отырған бағамды 30 миллионға неге сатпасқа деп қазірде соны күтіп отырғандар бар. Сол үшін біз нарықтағы бағаны нарықтың өзі реттеуге мүмкіндік беруіміз керек. Яғни мына бұндай бағдарламалардың әлеуметтік осал топтарға қара шектелгендігі болу керек. Ал одан кейінгі жалпы басым бөлігі халықтың басым бөлігі ол толыққанда жетпегендіктен негізгі бөлігін ол нарықтың өзі реттеу керек. Ол жаңағы алдында айтып өткен инфляцияны түсіру арқылы нарыққа мүмкіндік беруіміз керек. Яғни қазірдің өзінде мысалға өте жақсы көрсеткіштер бар. Банктер түсініп отыр. Оларға жаңағыдай мынау қайта қаржылану ставкасы жоғарылаған сайын пайызды көтере бергеннен олар халықтың да алмайтындығын біліп отыр. Сол үшін де банктердің өзі егер де мынау қайта қаржылану ставкасы төмендететін болса, шикізатқа кететін қаражаттардың өзіндік құны азаятын болса деген сияқты факторларды мемлекет тарапынан бір нақты жұмыстар жасалатын болса, банктер өздерінің қаражаттарының оборотқа айналғандығын қалайды, енді олар ставканы соған сәйкес түсіреді. Банктер қалағанда айтып өткім келеді. 9-20-25-ті бәрі 9 деп қана байланыстырып жатыр ғой. Мысалы, отбасы банктің жүйесін түсінетін азаматтар болатын болса, 9%-мен басталған ипотека кейін екі есе төмендейтін де өзінің мүмкіндігі бар. Яғни өзінің бағалау көрсеткіші. Біздің есебімізше 9%-мен 25 жыл қалсаңыз, жылдық 9% 225% бір үйдің ақшасы. Солай емес па? Жоқ, оны тікелей былай қабылдауға болмайды. Иә, оны өйткені мысалы экономистер ретінде айтатын болсақ, сіз ол жерге жаңағы инфляцияның деңгейін де қосу керексіз. Мынандай мәселе ғой, дәл қазір 25 жыл артқа барайықшы мысалға, иә? 98 жыл айлық қандай болды? Мен білемін, 98 жылы әкемнің айлығы 10-12 мың ғана еді, кәдімгі таңнан кешке дейін. Қазір ешкім ол айлықта жұмыс жасап жүрген жоқ. Салыстырмалы түрде бұл да өседі. 25 жылдан кейінде сіз айналып келгенде ипотека төлейтініңіз арзанырақ болып қалады. Оның енді өзіндік жаңағындай есептері, өлшемдері бар. Бірақ біздегі айтып отырмын ғой, инфляция мен базалық мөлшерлемемен салыстырғанда 9%, 7%, 5% дегеннен қорқудың мүлдем қажеті жоқ. Қорқу керек 30%, 25% дегендерден қорқу керек. Бағана өзіңіз айттыңыз ғой, бізде осы 7-20-25 қалай қосылып еді, сол кезде біздің азаматтарымыз, әсіре белсенді азаматтарымыз қалай істеді? Бірінші жұбайы өзіне кредит алып алады да үй алады, одан кейін тағы біреу 7-20-25-пен қос-қостан үй алғандар аз болған жоқ. Әйелі күйеуі болсын 5 жыл болмау керек. Басында кредиті
Сосын бұл жерге де мен өткенде отбасы банктың басшыларымен сөйлескенде де сол үйдің лимитін қою керек. Бұл жерде жаңағындай қалаларға осындай сомадан аспайды дейтінде, өйткені бұны қазір біз қоймаймыз, құрылыс компаниясы болсын, алатта оны бағаны бірден көтеріп жіберетті, міне осымен бәрбір алады ғой деген секілді. Қалай сонда, мысалға басында үйі болмаған адамдар ғана, 5 жылдың көлемінде үйі болмаған адамдар ғана алады ғой осы несі? Yeah, жастарға және де жас отбасыларға дейтінде өзіндік бір несі бар. Енді жастар дегеніміз 35 жасқа дейінгі категория ғой. Бұны әрине еңді басталып жатқан бағдарлама, бірақ мен өзімнің депутаттық сауалымда сәуір айында келген кезде дәл осын енді мен өзім жас категориясындағы өзім сол жастардың қатарынан болғаннан кейін бірінші кезекте қазір бізде жастардың шетелге көшіп кету несі өте көп. А біз не істейміз? Оларға мүмкіндік беру керек бізде осы елді жаңа қызмет етуге дейтінде, я сол кезде осы жас отбасыларға 50% қиын отбасы банкте жинауға деп айта бергеннен кейін барып бұны сол 20-ға келіп әкеле жатқан түрлері ғой енді айналып келген десе де 6000 адам азырақ азық етеді. 6000 адам қамту жоспарланып отыр. Шамамен себебі 20000 өзі жастарға қиындау ғой. 150 миллиард енді аға ол айналып келгенде жоқтан бар дейміз қазір. Өйткені 50%-ті де жинай алмай неткені бар да мысалға. Өте қиын. Бірақ 50%-ға қарағанда 20% жинау ол жеңілірек болады. Бірақ бұның жаңағы айтқан бір несі сол жастарға ғана басымдық беріледі. Теңізге тамған тамшыдай ғана ғой. Жаңағы 1% деген ғой сол үйдің кезегінде тұрған адам. Негізгі үйдің бағасы басында енді әупірімдеп жүріп 7-20-25 нәсер айтып бүйтіп жүріп бір бөлмелі пәтер алғандар мысалға, бір бөлмелі пәтер алып, оның баласы 3 бала болды ана бір бөлмелі пәтер тұрып жатыр. Енді оны 2 бөлмелі қылғысы келетіндер мынан, ол да жас отбасы. Мына бағдарламаға іліге алмай ма? Іліге алмайды. 5 жыл атында үйі мүлік тіркелмеу керек. Онда қалай болды? Ол қиын. Сонда ол кәдімгі нарықтың өзінің қалыптасқан бағасына ғана тәуелді болады. Бағаны онда қатты бір өзгертеді деп айтуға болмайтын шығар онда. Енді бұл дәл осындай бағдарлама арқылы үйдің бағасы арзандайды. Үйдің шектерін қою керек. Міне мына үйдің бағасы осыдан аспасын дейтіндей. Сол үшін де жалпы мына үйдің бағасының өзіндік құнын әсер ететін жаңағы шығындарды азайту керек қой. Тұрғын үйдің арығындағы ең үлкен проблема бағана Айнұр ханым айтты, ол мына пәтер жалдаудың яғни құнының қымбаттығы, өте қымбаттығы. Бұл және тұрғын үй бағасына да қатты әсер етіп отыр. Қазақша бизнес деп айтады бұны. Азаматтар не істейді? Ипотекаға несие алады, үй алады, онысын жалға беріп қояды. Бірақ олардан бір тиын салық түспейді. Келісім шарт, салық төлеу, көлеңкелі нарықтан осы нарықты қалай шығарамыз? Дәулет мырза. Бұл жерде енді экономикадан әр нәрсе адамның өзінің ар ұят деңгейінде ғой. Бірінші кезекте, мысалға, салық түспейтін дейтінде, мысалға, қазіргі таңда бірыңғай жиынтық төлем төлеп қана бір айлық есептік көрсеткіш төлеп сол үйлерін жалға беріп отырған менің өзімнің таныстарым көп. Оған мен де өзім түсіндіремін, айтамын. Мысалға тек келесі жылдан бастап арнайы салықтық режим дара кәсіпкерлікке қарай өту керек болады. Бірақ осы уақытқа дейін жасалған мынау пандемияда мемлекеттің жасалған артықшылықтарын да айтып өту керек. Мысалға 3600 теңге ғана төлеп сол салықтың ішіне барлығы кіріп отыр. Мысалға әлеуметтік аударымдар, медициналық дейтіндей мысалға. Ал қазіргі таңда екіншіден мораторий жарияланды ғой тексеріс. Біз ол заңды алып 2024-тен бастап енді тексерістер бола бастайды мысалға. Бізде тексеріс болса ғана білесіздер ғой, қозғалады мінеке. Сондықтан бұл жерде бәрібір де ашықтық. Одан кейін мынау 25-ке қарай бүкіл халықтық декларация да келе жатыр. Енді ол да өзіндік бір әсерін тигізеді. Себебі сіз алған табысыңыз көрсетесіз ғой. Қазір осы уақытқа дейін мысалға мен бауыржаннан алған табысымды көрсетпей отыратын болсам, а кейін көрсету керек болады. Себебі әр тиынға есеп береміз. Иә. Осы жерде қосып кетсем бола ма? Жаңа айтқым келеді. Сіз рұқсат сұрап сөйледіңіз кейін енді. Жоқ, үлкен кісілер рұқсат сұрамай көріп кету керек қой. Жоқ, үлкен кісілерді бөліп әдепсіздік көрсетпеймін деп тұр да. Айта кетер жай жаңағы ол жақсы жаңалық деп ойлаймын, өйткені көп бізде жаңағы айтамыз ғой ТО ИП-ларда жұмыс істейді ғой, өздері қимай сол анау жаңағы біз айтамыз пенсионный начисление обязательно құйыңыз деп ше, міндетті түрде міндетті деп ше, сол міндеттеген дұрыс деп ойлаймын, өйткені қаржылық біздің жаңағы сауатсыздығымызды арттырады. Сіз айтқандай, сіз дұрыс айтып отырсыз, ол ертең әр адамның өзі үнемдеп жаңағы пенсионный ұстап уақытылы құйылып отырғаннан кейін ол кісінің міндетті түрде жаңағы жалақысы көтеріледі, жаңағы ипотеканы алуға жағдайы көтеріледі.
сіз айтқандай көпсі жоспарламайды, ізденбейді, біздің өзіміз жасымызға 40-қа келіп, мысалы, үйіміз жоқ, бізге кесіп айтпаған. Сол сияқты жаңағы әрі жаңағы жеке меншік кәсіпкерді. Сіз өзіңіз тұрғын үй сарапшысыз, басыңызда баспана жоқ па? Енді келдік Астанаға. Келгенімізде енді біз жинап жатырмыз. Жолдасым жаңағы айтып отырмын ғой. Бұл кісі менің оқырманым екенін десең, жоқ, бұл жердегі жаңағы үй мәселесіне келген кезде үйден бөлек үй алуға да табыс көзін растауға мүмкіндік бар, иә? Одан кейін мемлекеттік тараптан, мемлекеттік деңгейде кәсіп бастауға да аз пайызбен мүмкіндіктер бар екенін айтып өткім келеді. Мысалға, сенің ипің бар, тоуың бар деген, бірақ ол нәрсенің барлығы біздің қарапайым халыққа ақпарат жете бермейді мәселе. Осыны да енді көрерменге бір алтын құлағын алтын сырға ретінде ойлаймын. Бізде сізді оқимыз ғой, мынау дифференциалды ипотека деген тақырып бір өзекті мәселе ғой бізде, иә? Мысалы 10 миллион теңге және де аннуитет төлем ба? Иә, аннуитет төлем. Осы 10 миллион теңгеге кредит алсаңыз, несие алсаңыз, сіз 10 жыл бойы ол 10 миллион теңгенің мұртын балта шаппайды, соғалып тұра береді. Сіз не қыласыз жаңағы? Тек процентін төлеп отырасыз 12 жыл бойы, 12 жыл қалсаңыз мысалға. Осы бір талапты өзгертетін уақыт келген сияқты менің ойымша. Талап екінші деңгейлі банктер. Ерқанат, қараңыз, мен сізге бір қызық айтайын. Бұл жерде банктерде екінші деңгейлі, олар міндетті түрде ұсыну керек сізге. Мысалға, Ерғанат, ипотека төлейсің бе? Аннуитет жолы бар, дифференциалды, сараланған жолы бар деп. Бізде тек қана халықты алады да, қайтадан айналып келіп, қаржылық сауатсыздықтың жоқтығы, білместіктен оны айтпайды. Себебі аннуитет ол бірінші кезекте банкты байытады. Ол банктың менеджеріне де тиімді болады. Дифференциалмен алып кеткен. Енді ол қазір банкпен де айтатын болсақ, әрбір банктың мына бір бөлімше столдарында лимит бар, немесе жаңағындай план бар. Сен осынша халыққа ипотека, кредит бересің, сен бонус аласың. Банк міндетті дейсіз ғой, барған кезде көрсетеді. Иә, міне көп жағдайлар болды. Ал оны айтпайды, айтпағаннан кейін халық сол келісім шартқа қол қоя бергеннен кейін бітті, қол қойды, пойыз кетті, поздно деген сияқты. Менің өзімнің жағдайында болған кезде, мен де өзім екі үйді ипотекаға алған адаммын, сонда маған Дәулет мырза аннуитет бар, дифференциал бар деген сияқты де. Мысалға, бір рет солай болды, өздері ұсынды, екінші ретте мен айттым. Аннуитет бар, дифференциал бар, сіздер қайсысын неге айтпайсыздар деген кезде, ай, бізде осындай төлем жүйесі бар деді. Одан кейін тағы да мен өзімнің мына әріптестерімде де телевизияда кезінде талай танысыма ұлттық банк арқылы хат жаздыртып, аннуитетте жүрген адамдарды дифференциалға ауыстырған кездері де болған. Мен дәл осы мәселені парламентте де көтерген кезде, түсіндіріңізші, аннуитет пен дифференциал қысқа-қысқа уақыт қалып. Аннуитетте қысқасы сіз банктің пайызын бірінші төлейсіз, дифференциалда сіз өзіңіздің пайызыңызды бірінші төлейсіз. Былайша айтқан кезде, қарапайым тілмен айтқанда. Яғни миллион теңге алсаңыз, айырмашылығы неде болды сонда? Ол әсер етеді, ертең сіз мысалға үй алып жатасыз. Ол үшін маған жазылу керек. Көбірек оқу керек. Ол жерде ол әсер етеді, банктің решениесі дейміз ғой жаңағы. Төлем қабілеті. Иә, иә, ол сіз жаңағы дифференциалды, жаңағы сіз тиімсіз несін, банкке тиімсіз жолын таңдасаңыз, ол қазір банк өзі қарастырған кезде сразу сізге отказ береді, болды. Ал енді отказ берді ме, ары қарай ұлттық банкке шағымдану керек. Ұлттық банк ертеңгі күні соларды оны біле бермейді. Ұлттық банкке по факту хат жазып, соңына дейін, а бізде ешкім соңына дейін бармайды, өзінің құқығын қорып, маған ештеңе бермеді дейді, немесе бүкіл үйдің бәрін алып алғаннан кейін келісім шартымен, мен мына ипотекаға көп төлейтін сияқтымын, процентін қарасаң, мысалға бір екінші деңгейлі бір оңбаған бір банк бар, енді атын айтқым келіп тұрған жоқ, 32% ипотека беріп жүргенде бір кісіге. Бір нәрседен жаңағыдай қысқаша ғана халыққа түсінікті болу үшін, мысалға 1 миллион теңгені аласыз, 1 жылға аласыз, 12 ай бойы төлеуіңіз керек. Сіз жаңағыдай аннуитетін алатын болсаңыз, бірінші, екінші айдан бастап 8-ші айға келген кезде сіз ойлайсыз, мен оны ертерек жауып тастағым келеді, 1 миллион теңгенің мен 700 мың теңгесін жауып тастадым деп, қалтаңызда 200 мың теңгеңіз бар, барасыз, сол кезде банк сізге айтады, сіз әлі 700 мың теңге төлеуіңіз, сіз 200 мың теңге төледіңіз деп айтады. Яғни бірінші кезекте банк өзіне керекті қаражаттардың бәрін алып алады. Ал дифференциалдыда керісінше болады, яғни халық осыны білу керек. Дифференциалды ол бірінші кезекте ол басында қиындау төлеуі мүмкін, бірақ ол ай өткен сайын азая береді де, ол бірінші кеткен өзінің ертерек төлеуге ыңғайлы болады. Екіншіден ақшасы азайып барып жаңағыдай пайдасы болады. Бірінші кезекте аннуитет банктің процентін төлейді, ал дифференциалда керісінше өзінің қарызын төлейді. Сөйткен кезде айырмашылық білінеді. Түсінікті болды деп ойлаймын. Барлықтарыңызға енді ақпаратпен, жаңалықпен бөліскендеріңізге алғыс айтамын. Аман болыңыздар. Ертеңгі тәуелсіздік күні құтты болсын ағайын. Сау болыңыздар.